білім беру сапасында өңірлер арасында алшақтықтың бары жиі айтылып келеді. Себебі де жоқ емес. Мәселен, Атырау облысы білім саласының білікті мамандарына мұқтаж. Өңірге 650-ге жоқ мұғалім керек, сұраныс жыл өткен сайын көбеймесе азаймай тұр. Маман тапшы болған соң кейбір оқытушылар екі мектепті қатар алып жүр. Мәселені меншікті тілшіміз Жандос Темірғали зерделеп көрген болатын. Бұл қаладағы 24-ші мектеп. 750 орынға арналған білім ошағында қазір 2300-ден астам оқушы үш ауысыммен оқиды. Сондықтан кадр тапшылығы да өткір тұр. Жеті педагог өзге оқу ордасынан келіп жұмыс істейді. Солардың бірі тарих пәнінің мұғалімі Әлия Әбутәлиева. 17 жылдық тәжірибесі бар білікті маман аптасына 40 сағат бала оқытады. Физический нагрузка енді болады, жалпы болады. Но бірақ біздер енді балаға қарағанды расында ұмытып кетеміз. Өзіміздің шаршағанымызды кетеміз. Ана балдардың бізге деген жаңа көзқарасы, біздерге баланың жаңа білім білуі жағы сондай жағына келгенде, біздер тіпті шаршағанымызды расында да ұмытып кетеміз. Жалақымыз жақсы, өзінің категориясына байланысты жалақымызды алып отырмыз. Жас маман Кристинаның да жүктемесі екі есе көп. Қазір ол да Әлия секілді екі мектепте қатар жұмыс істейді. Онлайн оқуға да, офлайнға да үлгеруге тиістін. Әрине, екі жақта жұмыс істеу қиындау. Оқушы көп. Бірақ ұстаздық жолды таңдағаннан кейін шыдауға тура келеді. Өңірде 12 мыңдай педагог бар. Тағы 650-ге жуық мұғалім керек. Биыл әкім грантымен оқып келген 178 жас маман жұмысқа орналасты. Бірақ бұл да аз. Министрлік кадр тарту мақсатында арнайы бағдарлама жасақтап жатыр. Бұл мұғалімдерге арнайы пакет дайындалатын болады. Өңірлерге шақыруға байланысты әсіресе бұл тұрғын үй мәселесі, мынау еңбек ақысы мәселесі, бірақ бұның барлығы заң аясында. Біз қазіргі жасақтап жатырған өзіміздің сұранысымызға жаңадан ашылатын мектептерді де ескеріп отырмыз. Өйткені ертеңгі күні ол мектептердің құрылысы ашылғаннан кейін кадр мәселесі туындайды. Жауаптылар үш ауысымды 11 мектептің проблемасы көп ұзамай шешіледі деп сендіреді. Қазір бұл білім ошақтарында 11 мың балаға орын тапшы. 10 мектеп салынып жатыр. Бесеуі биыл пайдалануға берілмек. Жалпы 2025 жылға дейін өңірде 48 оқу ордасы бой көтереді деген ауқымды жоспар бар. Жандос Темірғалиев, Нұрбек Жаңабай, Қазақстан ұлттық арнасы, Атыраудан.